Енді Арман аға, мынау қоғамда мына сіз жалғасын тапса дейтін және мүлдем жойылса дейтін дүниелер бар ма? Жойылса деген дүние бұл қазір өзіміне жұмыс жасап жүрміз ғой. Осы жемқорлық жойылса деген менің бір арманым. Тіпті мен оны да мына әлеуметтік желімде бар оқырмандар көрер еді. Жемқорлық тоқтап, жемқорлар бітіп, жұмыссыз қалсам арман жоқ деп жазғаным бар еді. Бір арманым осы жемқорлық жойылса, себебі әлі күнге дейін көп балалы үйлер, адам семьяларды, жанұяларды үймен қамтамасыз ете алмасақ, бұл біздің жемқор қоғамның сорлылығы, бұл біздің ашкөз азаматтардың кесірі, құлқыны тоймайтын шенеуніктердің зияны, осының барлығын былай қарайтын болсақ, ұлттың, халықтың қазынасына, қалтасына қолын сұққан тойымсыздардың кесірі деп білемін. Менің арманым осы жемқорлық тоқтаса екен. Осы аш көздер, әлбетте коррупция деген адам баласы жаралғалы бері, адамзат жаралғалы бері бірге жасасып келе жатқан індет, дерт. Бұл коронавирустен де қауіпті пандемия, бұл да бір коррупция деген, ол да бір пандемия. Себебі бүкіл әлемде бар дүние. Екіншіден осы ел мен елдің арасындағы соғыс, ол қандай ұлт болсын, қандай дінде болсын, алауыздық, көрелмеушілік, осының барлығы да түбі қарасаңыз, қолай келсеңіз ол да коррупция. Себебі ол жерде де мемлекеттер соғысқанмен ол жерде бір-екі адамның байуы, яғни соғыс арқылы қару-жарақтар сатылып, қоймалардан ұрланып, қаншама мемлекеттерге зардабы келіп, қаншама халықтың қаны төгіліп жатқаны, ол жерде де бірнеше адамдардың ойындары жүріп атады. Бұл да жемқорлық астарына қарасаңыз бар. Сондықтан да осы жемқорлық тоқтаса деген менің арманым. Ал енді жалғассын деген дүниелеріміз кешегі әрі біздерге ұстаз бола білген, дос бола білген Марқұм Абдуғаппар Сманов секілді ұстаздарымыздың істері, іздері жалғанса екен деген тілегіміз бар.